Чуваш ен теп хулынче аэропорда шенедеші. Әштене бұрнышлама пәдембе сағыржы миллион тенге яғын ұқша керлі бұлі. Иге ғутлы шәне аэропорт шүржі иге бінде шерім вишімі шулхи 2 кварталда худа гаймала. Реконструкция вғдынжы аэропорт әжі чарынзалармы. Расшири хулазине тимір кайықпа вәшсе житме бұлі. Реконструкция ғышын аэровокзал лаптоге пилек пинтоваткал метр даран үзет. Аэропорт шулдалықне пилек чербеншін ешін мабылдары. В этих помещениях планируется... Көп үлімзенже самолетпа вессе келегензіне кетсейлмелі зал бұлі. Проектпа келі жүрлен ол анлыда шуды болмалла. Зала сылыш сүйітмелі тада пужар сүндермелі қадырзен бедевіштеріш. Унзыр бұшне иге буфет, кафе, медицина бұлыжевін пунктне орнаштарыш. Аэропордын малвенже чваш халықын мұқтавылы ывылен Совет Союзын вишшімішка сымнавычын Андриан Николаевын соне бұлі.